Bağorda eldin bağın emes sorun aynalıp barat. Almatı'da katalmış bazar saudagerleri bas kütürüp bazınasın aydı. Kasipkerler payda tabudun orunda şaş etekten şığınğa batıp jatkan görünöt. Oğan jalgalu bağasının jıl sayın negizsiz kımbattau sebep dep otur. Aşınğan ağayın mınday bassızdıkka sauda nüktesinin başısı ädeyi jol bergenine senimdi. Aytuularınşa burundarı äkim deputat bolgan Dököy eşkimdi pısqırmaydı. Bekir getirdi akşam solay. Birden payda görmemiz de biz 7 yıldan beri ziyan tartıp kele jatırmız. Karnımızdın aşkanına da, kadırımızdın aşkanına da küyündük deyit kasipkerler. Sebebi bazar başlığı jalgalu bağasın jıl sayın ösüretin görünet. Bul jol tipte bir ağız tüsündürmesten birge bir qosıp tığırıqqa tiregenin aytat. Былтырғы жағдайда 75%-ға көтеріп арендан бағасын. Биыл енді 100%-ға көтеріп отыр. Бірақ ол не себептен, не өзгеріс болғанын есебінен көтеріп отыр деген сұраққа жауап жоқ. Енді бұл жерге бұрын бәріміз арендна плата арзан кезінде келдік. Бір бизнес модельдерді жоспарлап, енді қазір сол бизнес модельдеріміздің бәрі мына жерде тұрғандардың ол жоққа шығып отыр. Мұнда тек саудаған емес, өзге қызмет түрі көп. Кәсіпкерлер әр шаршы метрге бұған дейін 2000 теңге төлесе, енді 4000-ға еселеніпті. Жалғалаудың жаңа құны еселенбек тақтамайды деп ашулағайын. Себебі сауда үйінің басшылығы сытырлатып ақша санауға шебер болғанымен, қолайлы жағдай жасауға келгенде сараң көрінеді. Салдарынан келушілер де аса аяқ баспайды екен. Бұл зданияда пожарный безопасностьтің бірде бір сигнализациясы толыққанды жұмыс жасамайды екен осы күнге. Сіз бойынша бұл жерде ешқандай тексеріс келмейді. Ремонттың түрін өздеріңіз көріп тұрсыздар. Бұл торговый центрге бұндай ремонтпен сауда жасайтын адам маған ұят бұндай зданияға алып келу клиенттерімді. Мына жер бір сондай бір ағылып жатқан адам көп келіп жатқан не емес. Басында нетеді, аяғынан бастап уже аренда қосады дегенді айта бастайды. Тұрсаң тұр, тұрмасаң қой деген сөз болады да. Олай болмайды ғой. Сөйтсек, бұл базар экс-шенеунік әрі депутат Бағдат Манзоровқа тиесілі екен. Бірталай аудандарды басқарып, артынша облыс әкімінің оң қолы болған Дөкейге мұңын айтуға кәсіпкерлер бұл жолда бекінген еді, бірақ кездесуге өзі келмек түгілі қоластындағы әкімшілік қызметкерлер де қашып кетті әуелі. Енді алмай жатыр, қазір келе жатқан шығар, күте тұрыңыз. Журналистерден жасқанды ма, жауапты өкілдер сол кеткенде мол кетті. Кәсіпкерлердің талабын Манзоровқа жеке хабарласып жеткіздік. Өскен бағаның өзі өзге нысандардан арзан, қайта олар маған алғыс айтсын деп міз бақпады. Біздің районда 5000-8000 арасы, а біз 4000-ға көтеріп отырмыз. Кредит жабуымыз керек. Қазір налогтар да өсті, бұрын ИПМ-мен жұмыс жасағанбыз. Қазір МДС бар, 20% КПМ бар. Электр расход басқа, и капитальный ремонт жасауымыз керек түгіл. Ешқандай қинап, не жоқ, өз еріктері ғой, нарық қазір. Қысқасы, базардың іші сырты биыл түгел күрделі жөндеуден өтпекші екен. Сондықтан бұл баға аспандамаса арзандамайды деді жауапты. Алдағы 3 жыл ішінде жалғалу құны тағы 30%-ға қымбаттауы мүмкін. Сондықтан күйінген кәсіпкерлерге көнуден я көшуден басқа амал жоқ сияқты. Айзада Оразалы, Айдын Калуев, Еуразия 1-арнасы, Алматыдан.